Ол мамандар айтуы бойынша көбісі уақыт айтады дейді. Уақытым жетпей қалды, уақытым жетпей жатыр деп. Жоқ, уақыт бәріне жетеді дейді. Адамдарға энергия жетпей қалады. Бір күндік өзінің жоспарын орындауға адамдарға энергия жетпей қалған кезде адамдар сол кешкі 6-ға шейін әрең шыдап отырады да 6-ға барған кезде ары қарай 10-ға дейін мүмкін үйінде футбол көріп жатыр ол. Шаршадым, демалып жатырмын дейді. 4 сағат уақыт жай кетті. Энергиясы көп адамдар жұмыстан шығады да әрмен қарай тағы да не істейді ол? Үйіне барған кезде 4 сағат футбол көрмейді ол. Өйткені ол энергиясы әлі біткен жоқ. Ол келесі күннің жоспарлары бар, тағы басқа мәселесі бар, отбасына көңіл бөлуі бар, бәрін жоспарлап қойған бір күндік жаңағы өмірін. Ол үшін не керек адамға? Денсаулық керек. Мына денсаулықты қайдан аласың? Денсаулық ең бірінші ол жеп жатқан тағамға мән беру керек. Және ол денсаулық деп жатқан ол спорт, денсаулық деп жатқан уақытылы демалу ол. Сол арқылы күнделікті ол жетістікке жетіп отырады ол адамдар.